Облыс орталығында агроөнер кәсіп кешенінің өкілдері бас қосты. Жиын барысында күзгі жиын терім ауыл шаруашылығы техникасын сатып алудың тиімді жолдары сөз болды. Әр саланы дамыту мақсатындағы қолдау шараларында мамандар тілге тиек етті. Форумға 123 несие серіктестігінен 200-ге тарта маман қатысты. Агроөнеркәсіп кешеніндегі несие серіктестері қауымдастығы 5-ші мерейтойлық форумын өткізді. Басқосуда бір жылда атқарылған жұмыстар, түйткілді мәселелер мен жаңа стратегиялық бағыттар талқыланды. Соңғы 22 жыл ішінде серіктестік шаруа қожалықтарына 900 миллиард теңгеден астам несие берген. Кредитный товарищ это маленький. Біздің қауымдастық несиелік серіктестіктер үшін арнайы қор құру жағын қарастырып жатыр. Қор арқылы қаржы институттарынан емес, өзге қаржы көздерінен инвестиция таратуды көздейміз. Бұл форумға әр өңірден келген сала мамандары қатысуда. Жиында әркім өзінің көкейінде жүрген сұрақтарын қою арқылы мәселенің шешімін таба алады. Елдегі несие серіктестері шаруа қожалықтарына үздіксіз қолдау көрсетіп келеді. Бұл шаралар көктемгі дала жұмыстарын қиындықсыз өткізуге сеп болады. Ал шаруалардың серіктестерге деген сенімі мол. Бүгін енді келіп отқан мақсатымыз, біз осы жылдағы болатын форум, осы әріптестермен тілдің маңызды сұрақтарды шешуге келіп отырмыз. Одан басқа өңірдің несие серіктестіктерімен тәжірибесін алып. Фермерлерге қолдау көрсету мақсатында қаржыландырудың жаңа түрлері, атап айтқанда несие сомасын арттыру, инвесторларды тарту және екінші деңгейлі банктермен бірлесіп жұмыс істеу жоспары әзірленуде. Наш кредит товарищ работает по общим стандартам. Мен осында Қостанай облысынан келіп отырмын. Біздің серіктестік микроқаржы ұйымдарының республикалық тізіміне енгізілді. Серіктестік агроөнеркәсіп кешен кәсіпорындарына төмен пайыздық мөлшермен несие береді. Микроқаржы қызметін жүзеге асыруға рұқсат беретін лицензиямыз бар. Білікті сала мамандары жиын соңында бұрынғы нарықтық жағдайдағы ахуал мен қазіргі көрсеткіштерді саралап, өзара тәжірибе алмасты. Фатима Тілханқызы, Асхат Ордубаев, Алтай Ақпарат.